Ботулинум токсині емдеуге қиын зәр шығару мәселелерінде кеңінен қолданылады. Бұларға емге көнбейтін зәрді сақтау белгілері бар науқастар кіруі мүмкін. Бұл дегеніміз, оларда жиі зәр шығару, шұғылдық бар, бірақ бұл белгілер өмір салтын өзгертуге немесе дәрі-дәрмекке жауап бермейді. Осындай науқастардың кейбірінде ботулинум токсинін қолдану олардың өмір сапасына айтарлықтай оң әсер етіп, шамамен 70 науқас жауап береді, және науқастардың 3/1 жуығы мүлде құрғақ күйге жетеді. Ботулинум токсинінің кемшілігі, оның әсері шамамен 6 айдан 12 айға дейін, орта есеппен 9-10 айға ғана сақталады. Бірақ сол 10 ай ішінде бұл науқас үшін өмірін түбегейлі өзгерте алатын әсер береді. Ал кейін қайтадан инъекция жасау өте оңай процедура. Біз ботулинум токсинін сондай-ақ нейрогендік мәселелерде, жүйкеге байланысты қуық проблемаларында қолданамыз. Мұндайда қуықтағы қысым жоғары болуы мүмкін және кейде бұл қысым бүйрекке қауіп төндіруі мүмкін. Мысалы, жұлын жарақаты немесе спина бифидаға байланысты нейрогендік қуықпен ауыратын кейбір науқастарда ботулинум токсинін енгізу қуықты қауіпсіз етіп, осы науқастардағы зәр ұстамау мәселесінде жеңілдетеді. Сондай-ақ, сфинктерге байланысты мәселелері бар науқаста сияқты басқа да кіші топтар бар. Мұндайда сфинктерге ботулинум енгізу зәр шығару қиындығын жеңілдетуі мүмкін. Бірақ бұл әдіс онша тиімді емес және қайта-қайта егу қажет болады. Бұл инъекция қауіпсіз, енгізу оңай, күндізгі стационарда жасауға болады. Және әдетте науқастар инъекциядан кейін шамамен 1 аптада оның әсерін сезінеді.